Сіздермен құрметті кино сүйер қауым. Сіздермен тағы да экран алдында кино жаңалықтарының соңғы қатарымен профильм бағдарламасы. Өткен апта аралығында киноиндустрия саласында қандай елеулі оқиғалар болғаны жайлы хабарлайтын мен Динара Кунафина. Дисней студиясы «Үйректер оқиғалары» атты хит мультфильмдерінің қайта шығарылуын мәлімдеді. 1987 жылдан 1990 жылдар аралығында шыққан шоу 100 эпизодтан тұрады. Бұл эпизодтардан басқа 90 жылдарда жарық көрген толық метражды «Үйректер оқиғалары» таңға шайып жарық шамы бар екенін айта кетейік. Қайта өңгелеу жұмыстарында барлық есте қалған кейіпкерлердің оралуы да байқалады. Скрудж есімді сараң миллиардер мен оның үш жиендерімен қатар жас көрермендер зерттеуші ғалым Винт Разбалтайлы мен Зигзаг Макряк ұшқышпен, сарай қызметшісі Даквардспен қоса бала қараушы Клювде ханым мен сонымен қатар Гавс бұзақ ағайындылары Магикомы Станмен, Мерла Карбауша және көптеген кейіпкерлермен танысатын болады. Естеріңізге сала кетейік, Микки Мауста Диснейдің қайта өңделген тележобасы. Ол анимация саласындағы ең бетке ұстар әне сылығын тапсыру кешінің триумфатор атанды. Мульті топтама бірден 5 санатты жүлдеге ие болды. Оның ішінде анимационды телебағдарламалардың ең үздік режиссері мен анимационды телебағдарламалардың ең үздік сценарий деген номинациялар бар. Ал келесі жаңалық Warner Brothers ресми түрде Лего фильмнің жалғасын бастайтынын жариялап кетті. Дәл осы мезетте Pixar студиясының президенті Джим Моррис өткен жылдың қарашайында анонсқа жіберілген ойыншықтар оқиғаларының 4-ші бөліміне кірісіп кеткенін айтты. Джим Морристің айтуынша, картина «Ойыншықтар оқиғалары» үлкен қашу атты 3-ші бөлімнің жалғасы болмай, өзіндік жеке жоба болатын көрінеді. 4-ші фильм романтикалық комедия жанрында болмақ, ал оқиға махаббат хикаяларына сүйенеді. Осы орайда картина құрастырушылары кейіпкерлердің балалармен байланысына аса қатты көңіл бөлеміз дейді. «Ойыншықтар оқиғаларының» сценаристері болып, Селеста мен Джесси Мәңгілікке комедия жұмыстарында бірге байқалған Рашида Джонс пен Уилл Маккор бекітілді. Естеріңізге сала кетейік, алғашқы екі ойыншықтар оқиғаларының авторы Джон Лассетер енді мультфильмнің 4-ші бөлімінде өзін режиссер ретінде танытпақ. Бұдан басқа Дисней студиясы өздеріне тиесілі танымал мультфильмдердің толық метражды түпнұсқасын жалғастыру үстінде. Бұл жолғы таңдау Дамбоға түсіп отыр. Сонымен қатар осының негізінде түсірілетін толық метражды ойын киносын Тим Бертон жасап шығармақшы. Жоба актерлармен қатар Бертонның «Алиса таңғажайып әлеміндегі» CGI әсерлерінде үйлестіреді. Сценарийді жазып шығу Эрен Крюгерге жүктелді. Бұл сценаристе «Трансформердің» бірден 3 фильміне деген жазбалары дайын тұрған сыңайлы. Дисней студиясының басшылары оның сценарийін қатты ұнатып, бірден экрандалу жұмыстарына кірісетін режиссерді де тауып үлгерді. Жоба продюсерлері тағы сол Крюгер мен Джастин Спрингер болатын болды. Сонымен қатар, өткен жылғы анимациондық туынды сиквелі «Лего» фильм жөніндегі жаңалықтар пайда болды. Warner Brothers Pictures студиясы Роб Шрапты мультфильмнің 2-ші бөлімінің режиссері ретінде тағайындап қойды. Шырап үшін бұл жоба толық метражды кинодағы 1-ші тәжірибе болмақ. Бұған дейін ол тек топтастар, саябақтар мен демалыс аумағы, Минди жобасы секілді аса танымал топтамаларды қоюмен ғана айналысқан. Лего фильм 2 сценарийін 1-ші бөлім сценаристері мен қоюшылары Кристофер Миллер мен Фил Лорд өңдеп жатыр. Естеріңізде болса, Легоның 1-ші фильмі әлемдік прокатта 464 миллион доллар жинаған. Енді олардың тағы бір мәрте осындай жетістіктерге жеткісі келетіндері еш күмән тудырмайды. Ары қарай көретіндеріңіз. Геннадий Тартаковский теңізші Папайя жайлы толық метражды мультфильмге режиссер болудан бас тартты.
Өткен жылдың қыркүйек айында демалыстағы жауыздардың режиссері Геннадий Тартаковский мен Сони «Папай» атты мультты топтаманың промо-ролигін ұсынған болатын. Теңізші жайлы әңгімелейтін оқиға жақын арада жарыққа шығу керек болған. Алайда енді тағы біраз күтуімізге тура келеді. Сонидағы башылардың ауысымынан кейін «Папай» бұған дейінгі нұсқада көрсетілгенінде қалыпта болудан таянып барады. Ақпарат әлі ресми түрде жарияланған жоқ, бірақ Тартаковскийдің айтуынша, ол бұл жоба жұмыстармен айналыспайтын көрінеді. Біз бұл бейне материал бойынша барынша жақсы пікірлерге ие болдық. Маған бұл жоба өте қатты ұнады. Дегенмен студияның шешімімен біз оның даму қарқынын өзгертіп жібердік. Тіптен мен осы мультты топтама жайлы біздің көзқарастарымыздың сәйкес келуіне күмәнмен қарай бастадым. Енді мен өзімнің идея ларымды іске асыруға бел будым. Ия, папаймен қоштасу маған қиын болды. Алайда бұл кинокәсіптің заңдылығы. Дегенімен, Тартаковский болса да, болмаса да, жоба әлі өңгелі үстінде. Сони болса, теңші папайды басқа қырынан көрсетуге дайын. Бұған қоса желіде демалыстағы жауыздар 2 тизер трейлері пайда болды. Режиссерлік орында тағы да сол Геннадий Тартаковскийдің дәл өзі. Роликте Дракула өзінің олын ұшуға үйретемін деп, ата-аналық тәжірибесінің қыр-сырымен таныстыра бастайды. Баласын бостандыққа жіберіп, кейіпкер соңғы секундтарға дейін олында вампирлік сезім оянат деген сенімде. Мультфильм кейіпкерлеріне Адам Сэндлер, Селена Гомес, Стив Бушеми және Энди Сэмберг сынды актерлер өздерінің дауысын сыйға тартатын болады. Бүгін біз графика мен дыбысталудың заманауи жетістіктерімен түсірілген мультфильмдер арасында сараптама жүргіземіз. Киноиндустриядағы инновационды жетістіктердің арқасында бізге 2014 жылғы ең үздік мультфильмдер қатарын жинақтап, өзара рейтинг құрастыруымызға мүмкіндік туды. 10-шы орында викториандық қалашықтың тұрғындары мен ірімшік сүйетін жандар туралы «Жауыздар отбасы» мультфильмі. Олардың ойынша ертеден қалған аңыз бар. Оның айтуымен еден асында өмір сүріп, олардың ең бағалы меншігі ірімшік пен балаларын ұрлайтын жауыздар тіршілік етеді екен. Бір орынға жоғары тармақта шынайы тыйым мен оның достары жайлы мульткомедияны кездестіреміз. Басты кейіпкерлер жаңғақ толы дүкендерге бас саламыз деп нағыз ұрлықшыларға тап болады. Ал 8-ші орында біз ресейлік анимациондық «Қарлық ханшайым» фильмінің 2-ші бөліміне табыстаймыз. Анимация деңгейі 1-ші бөлімде-ақ жоғары деңгейде болды, ал 2-ші бөлімі көрермендерді одан бетер таң қалдыра түсті. 7-ші орында DreamWorks-тың Нью-Йорктың хайуанаттар бағындағы жануарлар жайлы танымал мультфильмнің спин-оффы «Мадагаскар пингвиндері» франшизаның ең көңілді кейіпкерлері болып табылады. Disney студиясының 54-ші толық метражды мультфильмі мен Marvel комиксы негізіндегі 1-ші жоба. Қаһармандар қаласындағы жас вундеркинд ғалымы Хиро біздің шеруіміздегі 6-ші орынға ие болды. Ал 5-ші орында «Пибоди Мырза мен Шерманның қызықты оқиғалар» деп аталатын мультфильмі. Бұл табысты кәсіпкер мен ғалым ит Пибоди Мырза және оның балалары жайлы баяндайтын кеңістік аралық оқиғасы туралы болмақ. «Айдахарды қалай үйретуге болады» оқиғасының жалғасы 4-ші орында. Таңғажайып трилогияның 2-ші бөлімі бізді 5 жыл бойғы уақытта викинг пен айдахарлар өзара тату-тәтті өмір сүретін фантастикалық әлемге саяхат жасатады. Балалардың ең сүйікті топтамаларының бірі «Маша мен Аю» мультфильмі біздің шеруімізде 3-ші орынды жеңіп алды. Мультфильм бірегей жанрға ие болғандықтан ба, оны тек балалар ғана емес, сонымен қатар ересек адамдар да сүйсіне қарайды. 2-ші орында біз кептер мен маржан кептерге табыстадық. Өздеріңіз ойлағандарыңыздай, бұл «Рио 2» мультфильмі. Ал біздің шеруімізде басты орынға «Малефисента» кинокартинасы жайғасты. Бұл орман тоғайларда өмір сүретін жомарт сиқыршы жайлы фантазиялық сипаттағы оқиғаны бізге Disney студиясы сыйға тартқан болатын. Біздің бағдарламамыздың кезекті шығарылымы да өз мәресіне жетті. Сіздермен жақын арада қайтадан қауышатын боламыз. Бізді көріп, сапалы кино жайлы ақпаратқа қанығыңыз.